Ассаламу алейкум, қазақ елі, эфирде жаңалықтар, студияда Әнуар Карбозов. Қазақстан Тәжікстанға экспорттайтын тауар түрлерімен көлемін ұлғайтуға дайын. Қасым Жомарт Тоқаев Душанбеде бақ өкілдері жиналған брифингте осылай деді. Нақтырақ айтсақ, Қазақстан Тәжікстанға құны 800 миллион доллар болатын 85 тауар түрін экспорттауға әзір. Соған орай сауда-саттықты тежейтін кедергілерді кезең-кезеңмен жою, көлік логистиканы жолға қою жөнінде келісімге келдік деді мемлекет басшысы. Екі ел үкіметтері 2027 жылға дейін өзара тауар айналымын ұлғайтудың жол картасын әзірлеу тиіс. Өйткені келешекте сауда-саттық көлемін 2 миллиард доллардан асыруға екі жақта мүдделі. Серьезный задел для увеличения двустороннего товарооборота имеется в агропромышленном секторе. Тауар айналымын арттыруға агроөнеркәсіп секторы айтарлықтай үлес қоса алады. Биылғы 6 айдың қорытындысы бойынша елдеріміздің бір-біріне ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізу көлемі 12%-ға ұлғайып, бұл бағыттағы сауда айналымы 300 миллион долларға жуықтады. Қазақстан мен Тәжікстан бірлесіп ұн тартатын, өсімдік майын өңдейтін, кондитерлік өнім шығаратын кәсіпорындар құруы мүмкін. Қос президент осындай мүмкіндіктерді қарастыруға уағдаласқанын айтты. Президент Қазақ-Тәжік бизнес форумында құны 1 миллиард доллардан асатын келісімдер жасалған. Енді сол жобаларды іске асыруды тапсырған жеткізді. Сондай-ақ, Орталық Азияның трансшекаралық өзендері ресурсын рационалды пайдалану үшін үйлесімді жұмыста жалғастырамыз, деді мемлекет басшысы. Қазақстан благодарен таджикской стороне за своевременные решения. Қазақстан су энергетика саласындағы міндеттемелерді орындағаны, нақтырақ айтқанда елімізге су жеткізуге байланысты шешімді уақытылы қабылдағаны үшін тәжік тарапына алғыс айтады. Бұл біз үшін өте маңызды. Өз кезегінде еліміз Бахри-Точик су қоймасының жұмыс режиміне қатысты үш жақты хаттамада көрсетілген барлық міндеттемені орындайды. Аталған бағытта конструктивті ынтымақтастықты жалғастыруға ниеттіміз. Айта кетейік, президенттің Тәжікстанға мемлекеттік сапар аясында Душанбе, Худжан және Бохтар қалаларында мәдени іс-шаралар өтіп жатыр. Мұның бәрі халықтар, әсіресе жастар арасындағы байланысты жандандыруға бағытталған. Екі елдің ғалымдары мен зиялы қауым өкілдерінің басын қосқан форум сәтті өтті. Қос тарап білім саласындағы ынтымақты нығайтуға келісті. Қазақстан Тәжікстаннан келетін студенттерге ең көп білім грантын бөледі. Енді әскери техникалық мамандарын оқытуға қосымша мүмкіндіктер қарастырылады. Президент Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті мен Осимей атындағы Тәжік техникалық университетінде бірлескен ақпараттық технологиялар факультетінің ашылуын құптайтынын жеткізді. Ал Эмомали Рахмон келіссөздердің қорытындысына көңілі толатынын жеткізіп, екі елдің ынтымақтастығын жоғары бағалады. Бүгінгі өзара сенімге құрылған келіссөздер барысында біз тұрақты саяси диалогты одан әрі қолдауға дайын екенімізді тағы да растадық. Осының негізінде Қазақ-Тәжік байланыстарының құқықтық базасын айтарлықтай нығайтатын бірқатар маңызды құжат бекітілді. Одақтастық қатынастар туралы шартқа қол қойылды. Мұның тарихи мәні зор екенін атап өткім келеді. Бұл маңызды құжат екі елдің ынтымақтастығы жылнамасының жаңа парағын ашады және стратегиялық серіктестігіміздің мығым іргетасы болады. Қасым Жомарт Тоқаев пен Эмомали Рахмон Қазақстанның Тәжікстандағы мәдениет күндеріне арналған концертті тамашалады. Кохи Борбат сарайында өткен салтанатты іс-шараға екі елдің өнер майталмандары қатысты. Атап айтсақ, Астана балет труппасы мен симфониялық оркестрі, Астана опера, мемлекеттік опера және балет театрының хоры, Хассақ этнофольк тобы және тағы да басқа шығармашылық ұжымдар өнер көрсетті. Сахнада қос халықтың танымал музыкалық шығармалары мен әлемдік классика репертуарынан үзінділер орындалды. Хореографиялық композицияларда ұсынылды. Сондай-ақ Димаш Құдайберген, Айгүл Үлкенбаева, сонымен қатар Фарух Тоқтамұратов сияқты мәдениет қайраткерлерде өз өнерлерін паш етті. Елімізде жыл соңына дейін 12 мың шақырым жол салынады. Бұл туралы үкіметтің баспасөз қызметі хабарлады. Ірі инфрақұрылымдық жобаның 8 мың шақырымы республикалық, ал қалған 4 мыңы жергілікті маңызы бар жолдар. Қазір Талдықорған Өскемен бағыты жаңғырып жатыр. Қарағанды Алматы және Ақтөбе Астрахан жолының ескі төсемі күрелеп жаңасы салынды. Сондай ақ Түркістанда ұзындығы 840 метр туннель тұрғызылады. Батыс Еуропа, Батыс Қытай дәлізінің маңызды бөлігі саналатын бұл нысан аймақтың экономикалық дамуына тың серпін бермек. Құрылысы ұзаққа созылып жыр болған Қызылорда Жезқазған, Ақтөбе Қызылорда, Қарағанды Жезқазған бағытында да жұмыс қыза түседі.
Өзгеде жаңалықтар, елімізде 109 мың азамат банкроттыққа өтініш берген. Оның 15 мыңы қанағаттандырылыпты, 2 мыңға жуық өтініш комиссия талқысында тұр қазіргі уақытта. Ал 6 мың борышкерге қатысты рәсім аяқталуға жақын. Жалпы жаңа заң қабылданғалы банкрот деп танылғандардың 35 миллиард теңгеден аса қарызы кешіріліпті. Өтініш бергендердің 50% 40-45 жастағы тұрғындар, тіпті 92 жастағы қарияда өзін банкрот деп жариялауды ұйғарыпты. Бүгінгі таңда 76%-дан көбісіне осы 109 мың өтініштен бас тартылып жатыр. Көбісі сұрайды, не себептен деп. Себептері ол мүлігі бар, бола тұрып осындай рәсімге келіп отырғандар бар. Бір кредиттері бар, сол кредиттерімен ол банкрот деп танығысы келеді, бірақ та бір-екі кредиті бар, ол үнемі жауып отырғандар бар. Сол себептен енді бізде төлем қабілеттілігі ол жалпы қарлық жағдай болғандықтан, ол әр кредит бойынша сәйкес келу керек. Жылыту маусымына қазірден ғамданып, көмір сатып алу қажет. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі осындай ұсыныс айтып отыр. Алдағы қыста шамамен 8 миллион 600 мың тонна қатты отын қажет болады. Оның 2 миллион 300 мың тоннасы коммуналдық тұрмыстық секторға қарастырылса, қалған 6 миллионнан астамы халықтың қажеттілігіне керек. Мұның бәрін лезде тасымалдау мүмкін емес, өңірлерге күніне 100 машина ғана жеткізіледі. Сондықтан күн суытқанда тапшылық болуы мүмкін дейді мамандар. Айта кетсек, қазір көмір 3 тауар биржасында саудаланып жатыр. Сатып алу процестері өткізіліп қойған, енді мақсат соны жеткізу. Қарағанды ескеру керек, оның айналасында көптеген жаңағы Кузнецкий дейді, тағы басқа майда-майда кәсіпорындар бар, олар немен жеткізеді? Көлікпен жеткізеді. Бірақ дегенменде осы аймақтарда жұмыстың төмендігі байқалады. Жалақысы жоғары қазақстандықтар енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға көбірек жарна төлеуі мүмкін. Мәселен, қазір жарна алынатын ең жоғары табыс 850 мың теңге деп белгіленген. Бірнеше жерде жұмыс істеген күннің өзінде ай сайын 17 мың теңгеден артық төленбейді. Яғни бірнеше миллион мөлшерінде жалақы алатындар да осы соманы аударады. Сақтандыру қорының басшысы Әбілқайыр Сқақов бұл мәселе қайта қаралып отырғанын айтады. Яғни жоғары табыстың шекті мөлшерін 4,5 миллион теңгеге дейін көтеру жоспарда бар екен. Айта кетсек, елде 500 мың адам 850 мың теңгеден жоғары табыс табады екен. Қазір қазақстандықтар сақтандыру жүйесін өзгертуге қатысты петицияға қол жинап жатыр. Жалпы жарты жылда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне 14 мың адам шағымданған. Медицина көмектің қол жетімсіздігі, екіншіден сапасы жоқтығы. 60% ол немесе сапасыз көрсетілген медицина көмек. Медицина қызмет көрсетілмеген де жағдайлар бар. Соның басым бөлігін тез арада шешу үшін қазір медицина ұйымдарының алдында талап қойып отырмыз. Мектепке жол қайырымдылық акциясы аясында Абай облысында 1000 балаға оқу құралдар табысталады. Семейдің орталық мешінде 200 оқушыға сөмкемен оқуға қажет басқа да бұйымдар берілген, ауылдарда тұратын 800 балада назардан тыс қалмайды. Оларға арнайы топ оқу құралдарын жеткізіп береді. Акцияға еріктілер мен кәсіпкерлер де атсалысты. Бастаманың негізгі мақсаты балалардың білім алуына, болашақта жақсы тұлға болып қалыптасуына үлес қосу. Кеше күндері маған мешіттен хабарласып, сізге мектепке жол акциясы бойынша балаларыңызға оқу құралдарын сумка береміз, мешітке келіңіз деді. Міне келіп алдық, көп-көп рахмет айтам. Бұл да бір көмек. Биыл 4 қызымда сабаққа барады. Бір кішкене болса жеңілдік, сіздерге алғысым шексіз, көп рахмет. Балама ұнап жатыр, қуанып тұр. Қазіргі қазақи нақышта бәрі жазылған. Мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Қонаевтың өмірден өткені биыл 31 жыл. Алматыда бір туар тұлғаны еске алуға жүздеген адам жиналды. Еліміздің күзет қызметінің сарбаздары Дінмұхамед Ахметұлының бюстіне гүл шоқтарын қойып, көгершін ұшырды. Алматыда заңғар тұлғаға арналған мұражай үй бар. Өткен күндерді сөйлетіп тұрған мәдениет ошағында 8 мыңнан астам жәдігер сақталған екен. Енді Қонаев ел кеткен жалғыз көлік реставрациядан өтіп мұражайға қайтарылды. Бұл көлікті саясаткерге 1993 жылы кәсіпкерлер сыйлаған екен.
Димаш Ахметұлы туралы естеліктер әрдайым халық жадында. Бұл бірқатар ауқымды шаралар атқарылды. Димаштың өмірі мен қызметі туралы кітаптың екінші томы жарық көреді. Этнография институты Қонаев жайлы үлкен монографияны аяқтап жатыр. Біз сондай-ақ Димаш Ахметұлы мен байланысты құжаттарды іздестіру бойынша үлкен жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Сондай-ақ келер жылы Димаш Ахметұлы туралы екі фильм көрермендер назарына ұсынылады. Да, Димаш Ахметұлы Қонаев айтпақшы, әркімнің айтар өз шындығы бар, бірақ ақиқаттан аттауға болмайды. Сол секілді ең қызықты әрі маңызды ақпарат Жібек жолы арнасында, құрметті көрермендер.